саламатсыздар ма? Бүгінгі біздің тақырыбымыз есте сақтау құрылғылары, процессор құрылымы. Біздер алдыңғы тақырыптарда сіздермен Arduino микроконтроллер туралы, процессорлар туралы және басқа да микроконтроллер туралы өткен болатынбыз. Бүгінгі сіздермен өтетін тақырыбымыз есте сақтау құрылғылары. Есте сақтау құрылғылары, мысалға, компьютердің жады делік. Компьютердің жады бізде екі топқа бөлінеді, ішкі жад және ұзақ мерзімді сыртқы жад. Ішкі жадқа біздер нені жатқызамыз? Жедел есте сақтау құрылғысын және тұрақты есте сақтау құрылғысын және кэш жадын. Ұзақ мерзімді сыртқы жадқа ол қатқыл дисктер, яғни винчестерді және лазерлік оптикалық дискілерді және флеш-карталарды жатқызамыз. Бұлар бізде компьютердің жады. Негізінен есте сақтау құрылғысы ол басқару моделінің ең құраушы бір блоктарының бірі болып табылады. Есте сақтау құрылғысы, мысалға, басқа блоктармен ақпаратты сақтау және алмастыру үшін арналған. Ал жадыда ақпарат 1 және 0 жиынтықтары күйінде сақталынады. Ақпарат ретінде, мысалға, информациямыз, яғни деректеріміз командалар түрінде алынады. Деректер, мысалға, ақпараттар ретінде, мысалға, бүтін сандар, нақты сандар, немесе цифрлар, яғни символдар, адрестер, басқа және де осы сияқты басқалар болуы мүмкін. Нақты, мысалға, процессорда қолданатын команда жүйесі шектелген болып келуі мүмкін. Мысалы, команда ретінде бір регистр басқа деректерді қайта жіберу командасы арқылы жадыға жіберсе, басқару командасы, арифметикалық және логикалық әрекеттер командасы болуы мүмкін. Есте сақтау құрылымы біз екі топқа бөлінетіндігін алдыңғы слайдтарда айттық. Бірақ ол процессормен тікелей байланысты және сыртқы болып екі бөлінеді. Процессормен тікелей байланысатын жад ол құрылғысына жататындар, ол процессордың регистрлік емес есте сақтау құрылғысы, яғни регистрлер, кэш жады, ақпарат көшірмесін, мысалға информацияның любой көшірмесін сақтау қызметін атқаратын кэш жады және негізгі жад. Ол оперативті, тұрақты және жартылай тұрақты. Регистрлер түрлері мен атқаратын қызметі туралы мәліметтер процессор жайлы, мысалға, біз тарауларда қарастырған болатынбыз. Кэш жады ол есте сақтау құрылғысы процессорының жылдамдығын ұлғайтуға, көбейтуге үшін арналған. Ал кэш жады процессор мен негізгі жад арасындағы беретін информацияны, яғни ақпараттың көшірмесін сақтауға арналған. Есте сақтау құрылғысын, мысалға, ақпараттарды санау, басқару, енгізу, деректер шинасы және адрестік шина. Мысалға, алдарыңызда бізде көрсетіліп тұр адрестік шина және басқару шинасының оқу енгізу және деректер шиналары. Циклдік әрекеттерді орындаған жағдайда бірнеше рет бір информация қолданылады. Кэш жадысының бар болуы процессордың негізгі жадыға қайтадан келуін оған өте көп уақыт қажет етеді. Мысалға, процессор ақпарат көшірмесін кэш жадыдан оқиды. Процессор үлкен жылдамдықтағы кэш жадысымен ақпаратты алмастырып отырған кезде, мысалға, негізгі жадыға тікелей қатынау құрылғысымен ақпаратты
қайта алмастыру үшін мысалы босатылады. Келесі бізде RAM оперативті жады, иә, RAM access memory дейді. Оперативті жады ол ағымдағы программаны орындау кезінде процессор мен ақпаратты алмастыруға қатысатын деректерді сақтайды. Бұл жады энерготәуелді болып келеді. Яғни қорек көзін мысалға тоқты өшірген кезде ақпарат жойылады. Аппаратты түрде оперативті жадыда қосымша стек облысы бар. Стек тізбесі ол белгілі бір орынға байланысатын есте сақтау құрылғысы. Стекте ақпаратты белгілі тізбекте оқытылады, яғни кері жазылу ретінде. Соңғы ережемен орындайды, яғни last in first out. Стектің негізгі рөлі программаны аяқталған кезде, программаны орындау кезінде және тағы басқаларға ақпараттарды, мысалы адрестерін сақтауға мүмкіндік береді. Келесі деректерді сақтау үшін FIFO, яғни first in first on буферді пайдаланады және бірінші екінші информацияларды сақтауға мүмкіндік береді. Written only memory негізгі жадыға ақпаратты есте сақтау құрылғысы жатады. Қысқаша бізде ол тұрақты есте сақтау құрылғысы деп аталады. Тұрақты есте сақтау құрылғысы бұл ақпаратты сақтауға, оны өзгертуге болмайтындығын білдіреді. Яғни бұл ақпарат энергия тәуелсіз болып келеді. Мысалға компьютеріміздегі любой, мысалға энергия жүйесі өшкен кезде ол, яғни жадыны өшірген кезде ақпаратымыз өшірілмейді. Сыртқы жады үлкен көлемді ақпаратты мысалға сақтауға арналған. Есте сақтау құрылғысына қойылатын негізгі талаптар ол бізде ақпаратты көлемін үлкейту, жылдамдықты көбейту, яғни оны оқуға, жазуға, жазу кезіндегі уақытты қысқарту болып келеді. Осы мәселелерді шешу үшін бізде жадтың, яғни жадтың құрылымында ақпаратты алмастыруға, оның жылдамдығын көбейту үшін жаңа технологиялар қолданылады. Яғни ол пакеттік режимде жадыны парақтарға бөлу, яғни кэштеу, конвейер санау әдісі. Яғни біз осындай тақырыптарды алдағы нелерде, лекцияларда өтетін боламыз. Процессордың құрылымын біз алдыңғы тақырыптарда өткен болатынбыз. Ал микропроцессор бізде әдетте мысалы келесі функцияларды бізде орындайды. Ол функцияларға келетін болсақ, ол негізгі жады, яғни команданы оқу және дешифраторлау. Сосын перифериялық құрылғыларды, регистрлік контроллердің көмегімен ақпараттарды оқу. Перифериялық құрылғыларға қызмет көрсетуге, яғни контроллерден командамен қабылдау және өңдеу, ақпараттарды өңдеу, регистрлеріне жазу, осылардың барлығы синхрондау үшін және сигналдарды шығару, осының барлығы процессордың құрылым архитектурасына жатады. Процессордың құрылым архитектурасына тағы бізде процессорде регистр деп аталынатын жадыда деректерді сақтайтын ұяшықтар сияқты ұяшықтар бар. Яғни жады ұяшықтарына қарағанда ол регистрде процессорлар регистрлердің әрбір разрядтарын жеке-жеке басқара алады. Біз оны төменгі қазір біз көрсетеміз.
көрсетіп отырған слайдта көре аласыз. Осы суретте бізде IP командасы, яғни регистрі, команда арқылы регистрмен және жалпы мақсаттағы регистрлер деп аталады. Ол бізде AX, BX, CX және DX көлеміндегі регистрлер. Осы экранда көрсетілген әрбір регистрлер жалпы жаңағы ақпараттарды уақытша сақтауға арналған. Ол екі жалпы мақсаттағы регистрлер деп аталып, 8 бит көлемінде 2 бөліктен тұрады, яғни 1 байттан. Осының барлығы сізде алдыңызда көрсетілген схемада көрсетілген, яғни бізде мына жерде INS деп тұр, SP, осылардың барлығы бізде регистрлердің түрлері, яғни 8 биттен тұратын. Процессорлар ішкі қосу шинасы және оқу жазу шинасы болып көрсетілген, яғни AX, BX, CX, DX. Осы суретте көрсетілген оқу шиналары, яғни AB, DB іске қосу шинасынан бастапқы адрестер көрсетілген. Жасанды интеллект тәсілдерін, яғни нейрожелі құрылымын бізде компьютердің логикасында қолдану нейрокомпьютерлердің пайда болуына келеді. Нанотехнология негізінде нейропроцессор жасалынады. Ол 1024 нейроннан тұрады. Мысалы, көптеген параллелді микропроцессорларды қолдану кезінде олар байланыс түрінде көрсетіледі. Мысалға, жад блоктарымен және басқа да құрылғылармен бірге байланыстарды орындау үшін бізде коммутирлеуші құрылғылар қолданылады. Ол тез әрекеттерін жоғалту және құрылғылардың жоғарғы жылдамдықты қосушы коммутаторларды құрастыруға мүмкіндік береді. Кэш-жады ол есептеулерді жылдамдату үшін ең жиі қолданылатын ақпараттың жадының аса жоғарғы әсер ететін микросхемалары кэш-жадта орналасқан. Кэш-жадының болмауы компьютердің жалпы яғни производительность дейді ғой, оның өнімділігін 20-30%-ға төмендетуі мүмкін. Қазіргі уақытта сыйымдылығы 64 және 512 гигабайт кэш-жад кең таралған. Осымен бүгінгі біздің лекциямыз аяқталды. Сіздердің алдарыңызда бақылау сұрақтары көрсетілген. Сол сұрақтарға бойынша дәптерлеріңізге жауап жазуға болады, немесе маған универ жүйесінде обратная связь арқылы осы бақылау сұрақтарына жауаптарыңызды бере аласыздар. Тыңдағандарыңызға